Біз Майнкрафт ойнамаймыз. Біз бүгін десе Майнкрафт ойнаудың орнына, бүгінгі серияда біз «Сәлем, апай», походу сондай аудармасы, «Сәлем, көршінің» бұрынғысы ма, білмеймін, достар. Сондай бір ойын, «Сәлем, апай» деген. Ол апай, ол апай бізді ұстап алады. Ұстамау керек, біз сол апайдан қашып жүрміз керекпіз, достар. Достар, осы видеоға, осы видеоның астына көп лайк жинап берсеңіздер, мен сіздерге сол «Сәлем, апайдың» апайды түсіретін боламын. Әйтпесем түсірмейтін боламын. Описание ға қалдырып кетіңіздер, жоқ, комментарий ға. Достар, міне, мен спецназдың скинін тауып, спецназдың скині мына жерде болады. Достар, мындай, короче, спецназ. Не істеп көрсетіп кетейін қысқаша. Мына жаққа кіреміз. Бұл жерде мод тарту және мен мод тартпаймын, мен скин табамын. Ой, достар, Wi-Fi істемей жатыр, адамның жыны келтіріп. Достар, енді өздеріңіз өйстіп кіріп, әр модтың астында скиндер болады. Білетіндер болса, комментарий жазып кетіңіздер, мен білемін деп. Ал, достар, осы видеоның астына көп лайк, мен шамалы 10 лайктың өзі бола береді, достар. Короче, сол 10 лайк жинап берсеңіздер, мен сіздерге «Сәлем, көршіні» түсіретін боламын. Әйтпесе 10 лайк или 9 лайк те бола береді. Достар, болды, осымен видео аяқталды. Мына сіздер осы видеоның астына көп лайк жинап бересіздер деп айттым. Достар, енді сау болыңыздар.